ақша төлемеудің он амалы парармреслинг бойынша халықаралық кластағы спорт шебері никита ермаков жеңісі үшін тесті сияқысын ала алмай дал ұлттық құрама сапында болса да сан сылтау айтылып чемпион қаржыдан қағылған никита ермаков қарағанды мүгедектер спорты бойынша облыстық мамандандырылған мектебінің тәрбиеленушісі өткен аптада спортшы түркия біріншілігінде параармлеслингтен өз мансабында екінші рет әлем чемпионы атанды өткен жылы никита осы нәтижеге румыния мемлекетінде бухарест қаласында қол жеткізген болатын әдетте спортшыларға жоғары көрсеткішке жеткені үшін сыйақылар жарыстардан кейін төленеді қарағандылық спортшы жаттығуға көп уақытын арнау үшін тіпті қажетті отаны кейінге қалдырған ең жоғары марапат бір жолғы төлемді қамтиды алайда никита одан осымен екінші рет қағылып отыр спортшы денсаулығын қалпына келтіру үшін бұл ақшаның маңыздылығын айтады амалы таусылған никита қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрлігіне және облыс басшылығына үндеу жасады бұл жағдайда мәселе ақшаға да қатысты емес мәселе спортшыға дейін қарым қатынаста өткен жылы басқа себеппен биыл тіптен басқа әңгіме айтылуда әділетсіздік орын алып отыр өткен жылы никитаға қазақстан республикасының ұлттық құрамасының мүшесі болмағандықтан әрі төлем жасаудан бас тартылды алайда мұндай әрі жарыстарға құрама мүшелерінен тыс спортшылар қатыспайтыны айтпаса да белгілі жас талант әлемдік теңгедегі кезекті жарыстардың алдында құрама сапына кіріп ел біріншілігін сондай ақ азия чемпионатын жеңіп алды одан соң әлем чемпионатына қатысып оң қол бойынша бірінші сол қол бойынша орын иемденді бұл жолы тағы да бір сияқы туралы сұрақ мен өзіме тиесілі жұмысты абыроймен атқарып жоғары нәтижеге қол жеткіздім әңгіме сияқыға келгенде маған төленбейтін айтады 12 мүшесі сау спортшыларға төленеді мүмкіндігі шектеулі спортшыларға керісінше қарастырылмаған мешает данный... олимпиадалық спорт түрі болып табылмайды 2020 жылы наурызда жарияланған үкімет қаулысында бұл спорт көрсетілмеген сол себепті сыйақы төленбей отыр қазіргі таңда спорт министрлігіне хат жаздық қаулыда көптеген адамдар байқайтын айқын олқылық бар бірақ бәрі бірдей әділдікке қол жеткізе бермейді никита болса бұл істі соңына дейін жеткізуге шешім қабылдады қажет болса сот органдарына да жүгінбек оның айтуынша әлемдік спорт тарихында осыған ұқсас жағдай орын алып шетел спортшысы әділдікке қол жеткізген қарағандылық спортшы да түбінде әділдіктің орнайтынына сенеді арман қазбекұлы оксана метюхина наталья заяц бесінші